Мемлекет және қоғам қайраткерлі ағартушы Мұса Шормановтың туғанына биыл 200 жыл. Осыған орай тарихи тұлғаның елі Баянауыл ауданының Теңдік ауылында Мұса Шорманов кесенесінің құрылысы басталды. Тарих беттеріне үңіліп, өткенге шолу жасайтын болсақ, алақандай Теңдік ауылында арғысы Бұқар Жырау, Мұса Шорманов бергісі Қаныш Сәтбаевтың кіндік қан тамған. Бүгінде қазақ елінің символы алтын адамды тапқан Кемел Ақышев та сол ауылдың тумасы. Рухани жаңғыру рухымызды көтереді деген бастамашыл топ кесене құрылысымен қатар үлкен зираттың маңайын ретке келтірмек. Сонымен қатар Шорман әулетіне арналған музей ашу көзделген. Шохан Валифтановтың туған нағашысы, Мұса Шормановтың қарындасынан туып отыр. Қазақтың жастары оқысын, алға жылжысын, қараңғылықтан көздері ашылсын деген кісінің бірі. Бұқар Жырау бабамыздың мавзолейі сияқты, мына жерде мавзолей болса, жастарға бәрібір біреу өтіп бара жатса сұрайды ғой, бұл кім қайдан келген деп. Бергі академиктерді қосып айта беруге болады. Міне екінші ескерткішті көріп тұрсыздар, бұл Әбікей Сәтбаев. Дәл сол жаңағы ақ келінде туған азаматтар. Енді осындай ұлы ғұламалар, ағартушылар, біздің еліміздің, қазақ елінің мақтаныштары туған ауылды көркейту, бұл бүгінгі күні үлкен бір бақсы мақсаттың бірі болып отыр. Және сол аруақтар алдындағы бір үлкен тағзым ретіндегі іс болады деп ойлаймын.